Түркістан облысындағы мектептердің қауіпсіздік деңгейіне мән беріледі. Яғни, аудан қалалардағы білім беру ұйымына қойылған бейне бақылау жүйесі полиция департаментінің жедел басқару орталығына қосылды. Бұл Қазақтелекомның Шалғай елді мекенге талшықты оптикалық байланыс желісін орнатып, интернеттің қол жетімділігі арқасында жүзеге асты. Енді мектептердегі кез келген келеңсіз жағдайлардың алдын алып, бақылап отыруға мүмкіндік туды. Нұрсұлтан Мұхамеджан толықтырады. Бұл 300-ге жуық оқушысы бар Ордабасы ауданында Қарсыбай Спатаев мектебі. Ауылға Қазақтелекомның интернет желісі тартылған соң, мектепке бейне бақылау жүйесін орнатып, оны полиция департаментінің жедел басқару орталығына тікелей қосуға мүмкіндік туды. Қылмыс пен бұзақылықтың алдын алу үшін енді шұғыл әрекет етуге құзырлы органдар сақадай сай. Дәлізде жүру тәртіптері басқа да, бірін-бірімен ойнау, кейде жазатайым бала болғаннан кейін ойнайды ғой. Бірақ соны кішкене де болса сырттан бақылау бар екенін сезініп, қазір азайды. Тіпті тиімді жүйенің шарапатын ата-анада көре алады. Смартфон арқылы өз баласының білім ұясындағы іс-әрекетін бақылап, қауіпсіздігін сезінеді. Бұл жоғары жылдамдықты ұялы байланыстың нәтижесінде мүмкін болды. 919 мектептің 500-ден астамы жедел басқару орталығына қосылып, 61% қазір қосылды. Ол мектептегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін, жалпы тәртіпке шақыру үшін көп өзінің үлесін қосады. Облыстың цифрлық мүмкіндікке қол жеткізу үшін Қазақтелеком мұнымен тоқтап қалмақ емес. Әрі қарайғы шаруаларды шегендеу үшін екі жақты меморандум түзіліп жоспары бекітілді. Енді Түркістанның ішінде біз ойлағанымша енді цифрлық қызметтер көп көрсетеміз. Ол телеметрия деген қызметтер, 5G бірінші қызметтерді біз мұнда орнатылдық. Түркістанның 1-2 жылдың ішінде енді Smart City-нің енді әлем жетістіктерді мұнда алып келеміз. Енді жыл соңына дейін бейнебақылау камералары тіпті ең шалға елді мекендерге дейін жетеді. Мектептерге дабыл батырмалар мен мамандандырылған күзет қойылады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Хабар 24, Түркістан облысынан.